Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге шаштың өсуін жақсартып, шаштың түсуін тоқтататын масканың түрімен бөлісетін боламын. Ең алдымен бізге 2 столовая ложка горчица, 1 столовая ложка қант, 1 жұмыртқаның сарысы, репейный масло, тіпті касторовый масло қоссаңыздар да болады. 2 столовая ложка ыстық судан құямыз. Міндетті түрде ыстық болу қажет. Араластырып, сұйық консистенцияға айналдырамыз. Бұл масканы тек қана шаштың түбіне ғана жағамыз. Бұл масканы тек 15-30 минут қана ұстау қажет. Егер сіздер бірінші рет жақсаңыздар, онда 15 минут қана ұстаңыздар, ал келесіде 30 минуттан ұстасаңыздар, сіздерде жақсы эффект пайда болады. Мен масканы түбіне жағып шықтым. Енді длинасын қалды. Длинасына репейный маслоны жылытып жағатын боламыз. Уқалап жақпаңыздар, тек ұзыннан жақсаңыздар, шаштарыңыз жақсы сіңіреді. Енді шашымызды жақсылап жылы орап, 30 минутқа қалдырып қоямыз. Бұл горчичный масканың пайдасы шашыңыздың түбін қатайтады, шашыңыздың түсуін тоқтатып, шашыңызға көлем беретін болады. Осы масканы аптасына 1 рет жасап тұрсаңыздар, 1 айдың ішінде сіздерге жақсы результат беретін болады. Міндетті түрде осы масканы қолданып көріңіздер.